Қымбатты көрермен, жарнамадан оралды. Қосылай бағдарламасының жаңа қатысушын кім деген сұрақ қойылды. 5-6 пікір айтылып жатыр. 1-2 жандардың аты 3-4 рет қайталанды. Бір соңғы бір сұрайық. Ернар дейді. Айша дейді. Хадиша дейді. Аида дейді. Ақмарал дейді. Мағжан дейді. Олма қыз ба? Қыздар ол дейді. Олдар қыз дейді. Қыз болса кім? Аида дейді. Aya. Meri. Ha, ul bolsa kim? Ul bolsa. Ернар Нұрдымбет деген есімдер көптеген қатысушылардың есімі аталды сол екі жігіт жайлы. Иә, олай болса жаңа қатысушыны қарсы алайық, келіңіз. Қазақ елі, қазақ елім. Ассалаумағалейкум, бауыржан мырза. Сәлеметсіз бе, Альмира ханым? Иә, қош келдің. Арина, мен сенің эмоцияңа таң қалып тұрып қалыппын, тіпті амандасуды ұмытып. Арина, не болып қалды? Аха, жақсы. Қатысушылар, көңіл-күйлеріңіз қалай жалпы? Жақсы ма? Иә, баршаларыңызға қайырлы күн. Иә, жайғасыңыз, енді жайғасып барып әңгімелесейік. Иә. Сөйлесіңіздер енді аринада не болды бір құбылмалы. Арина не болды? Ақбота таңғалды дегендей. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз. Көргеніме қатты қуаныштым, негізі күтпедім. Вообще танисың? Танимын ғой, иә, біз араласып тұрамыз анда-санда желіде. Но андай жаман оймен емес, Альмира ханым. Жоқ, сен қатты таңғалдың, Арина. Жоқ, жоқ, жоқ. Жаман оймен емес, шынымен. Мен таңғалдым. Бұндай эмоция Аринада мен көп көрмеймін негізінде сол үшін. Жоқ, шынымен, басқа-басқа. Ақбота қатты таңғалды. Келетте ойлаған жоқпын. Басқа-басқа Димашты келетте ойлаған. Димаш, қош келдің, Димаш. Қош көрдік. Иә, енді танимыз ғой. Қайдан? Шынымен күткен. Кезінде бірге ән жазған. Бірге ән жазғанбызсың. Иә, бауыржан аға екеуміз бір ән жазғанбыз. Ой, Белла, ойнама балам үшін айтты. Солда диалог мен Ақботамен бірге айтқан. Былай басталғаны қалай болды? Танысайық та бірінші. Жоқ, танысамыз ғой, иә, бауыржан, асықпа. Сендер танисыңдар, ал біз танымаймыз. Өкінішке орай енді мында кім ән айтпай жатыр, иә, мен кімнің жанында кім жүргенін біз байқамаймыз. Әнші көп, иә. Қазір не көп, әнші көп болып кетті. Дауысы бардың да, жоқтың да бәрі әнші. Сол үшін де енді ренжімей қоймайсыздар деп ойлаймын. Иә, таныса отырайық, есіміңіз. Есімім толық Жылқыбай Дінмұхаммед Ермекбекұлы болады. Димаш дей берсеңіздер болады. Шымкент қаласы Түлкібас ауданына Сәсіп елді мекенінде дүниеге келген. Оқуымды мектепті сол жерде аяқтап, мектеп аяқтаған соң барып Шымкент қаласына қоныс аударғанбыз. Дәл қазір сәтте Шымкент қаласында өмір сүремін. Шымкент қаласында. Жасыңыз? Жасым 22-де, бірақ Құдай қаласа 14 февраль, 14 ақпан, мен білесіздер ғой, мемлекетіміздің бір мерейлі мерекесі болмаса да бәріміз тойлайтынбыз рас. Енді сол 14 ақпан күні махаббат күнде 23-ке толам. Құдай қаласа махаббат алаңында осы махаббат күнінде туылған күнді Құдай қаласа тойлайтын боламыз. Иә, махаббат күні бізде қозы көрпеш баян сұлу күні 15 сәуір, иә, негізі. Негізі, иә. Бұрынғы енді біздің бала кезіміздегі күнді айтып жатқаныңыз ғой. Жақсы. 22-де диастың құрдасы келіпті, енді бойы ұзын, сондай қыздар деп қояйын. Есімі Димаш. Енді басыңыз бос, соңғы ара-қатынасыңыз сұрайық енді. Соңғы ара-қатынас мектеп кезінде болды деп айтсам болады. А, одан кейін бала махаббатпен болды. Мен өмірде енді
Нерде айта кетейин, өзүм жайлы өмүрдө принципим сол однолюбмун. Эгер де мен үйлөнөм деп шешим кабылдайтын болгон кезде гана кыз менен таанышууга өзүм жумуш жасайтын болом. Я, шешим кабылдайм. Сол себептен будан алдын үйлөнөм деген ниетим болмады. Үйлөнөм деген ниетим болгон соң барып ошол жерге келип отурмун. Ошол жерден издесем ба деген. Жаксы. Неге кошулайык деген суроо? Енді мен бағана әнші деп жатыр ғой, енді кішкентай кезімнен бастап, 4 жасымнан бастап ән айтам. Құрметті қатысушылар, құрметті көрермендер, осы енді кішкентай кезімнен бастап халықтың алдында жүрген соң барып, неге енді осы халықтың алдында өзім жан-жарымды таппасқа осы жоба арқылы деген ой менде. Ой болды. Ниет. Жақсы, барлық. Сол себепті келдім. Иә. Енді не көп бізде әншілер, қатысушылар көп болып жатыр. Айбек те есімде, иә, 4 жасынан бастап сен де ән айтып бастағансың. Неге 4 жасынан бастап екен деп қоям. Жақсы. Талаптарыңызға тоқталсақ, қандай қыз баласын іздейді біздің Димаш? Талаптарым бойы 1.70-тен жоғары. Бойы 1.70-тен жоғары. Жасы 18 бен 22 жас аралығы. Тұрмыста болмаған, яғни басқа табалдырықты аттап баспаған. Сонда кіршіксіз бір қыз келсе деген ниетім бар. Ұлтшаға қазақ қызы болса, және де мен енді өнер жолында жүрген соң барып, өнер жолымда сыйлай білетін, соған сене білетін, соған төзе білетін қыз болса болды. Жақсы. Енді төзе білгенде, яғни қызғанбайтын, сондай тойда жүргеннен кейін, қыз қырқынның жанында жүргеннен кейін дейсіз ғой. Жақсы, енді үйде ата-анаңыз, қанша бауырыңыз бар? Үйде анам бар, екі әпшем. Бір ағам бар. Әпшелерім бәрі тұрмыста, ағам үйленген, екі балашағасы бар. Енді кез келген білесіздер ғой, ата-ананың қызметі балашағаларын осы өсіріп, тұрмысқа беріп, үйлендіріп, солардың балаларын бағып, тәрбиелеу деген секілді. Менің осы анамның өмірдегі миссиясының 90% орындалды, енді 10% мен ғана қалып тұрмын. Сол себепті барлығын тәрбиелеп, өсіріп, бағып, қақты. Енді менің кезегім, балам үйлен, мен барлығын бітірдім, енді саған көшейін. Сенің балаңы тәрбиелейін, сенің әлменемерін көрген жоқпын деген секілді бұйрық келді. Сол бұйрық келе салысымен кірісіп кеттім. Жақсы, қазір немен айналсаз? Дәл қазір осы жобаның алдында жұмыс жасадым, мемлекеттік қызметте жұмыс істедім. Сол жұмыстан шығып, осы жоба үшін бүгін түнде киімдеріммен осы үйленем деген ниетімді арқалап Алматыға келдім. Иә, жақсы, ал мамандығыңыз негізі әнші, иә? Мамандығым негізі түпкі әнші, бірақ енді мамандық былай дипломда мәдениет оқу басқармасы. Жақсы, негізі ішінде әншілікті оқығансыз. Дұрыс, ал бізге қатысушыларда сұрақ бар ма деген сұрақ. Енді жаңа қатысушының аты жаңа қатысушы, ешқандай да біреудің үміткері, немесе бір бұрын болып кеткен қатысушылардың бірі емес, жаңа қатысушы келіп отқан жайы бар. Жігіттер кішкене қыздарды қызғанып, арасында Тимурдың түрі бұзылып әлі отыр. Тимур. Қош келдің. Есімің кім еді? Димаш. Димаш дей берсең болады. Менікі Тимур болады. Танысқаныма қуаныштым. Мен де қуаныштым. Енді таниды. Сен қуанышты емес сияқтысың, Тимур. Сен қуанышты емес сияқтысың. Жоқ, неге қуанышты емеспін? Түрің әлі соғалып бұзылып отыр ғой. Бағанағы әңгімеде қалып кеткен сияқтымын. Шерхан, Арыстан, әлі олар шықсын ортаға әңгімелесеміз ғой. Біз соны қазір именно Димашты таниды екен әрине, кәдімгі дос ретінде жақсы араласқанбыз дейді. Енді молодец бауырым, қадамыңа гүл бітсін, осы жақтамыз. Бәріміз бірге енді құдай қаласа бақытымызды тауып үйленіп кетейік. Әумин. Макош. Иә, саламатсыз ба, қош келдіңіз. Мен мұндамын. Өте әдемі жігіт екенсіз. 22 жасына қарағанда біздегі ер азаматтарға қарағанда Мира ханым ой өрісі өте жоғарғы не екен. Иә, сөздері, талаптары нық-нық сөйлейді екен да, біздегі отқан ұлдармен салыстырғанда. Мадина, осы әңгімеңмен бұл жерде көп жігіттер отыр. Мысалы Алан, Нұрболат, нақта Шерхандар бар енді. Сіз қазір осы әңгімеңізбен көп біздің балдарды түсіріп тастадыңыз. Мен лично осы әңгімеңіз өзіме қабылдап отқан жоқпын. И сіз, мен бағанада сізге айтқым келгені, қатты өзіңізге менмендігіңіз бар да сіздің. Соны менмендігіңізді түсіріп, бұл жерде отырық па бәріміз, бірі біз ба, дұрыс па бәріміз, ниетіміз бір ма? Бірдей болғаннан кейін бұл жерде үйтіп біреуді түсіріп, біреуді көтерудің қажет жоқ. Білемін сіз публикаға жақсы ойнайсыз, Мадина ханым. Негізі мен бұл жерде Алан, Тимур... Негізі мен сөзім бітірген жоқпын, сөзім бітіріп алайын, одан кейін Мадина ханым сіз сөйлейсіз. Дәл қазір менің айтқым келгені... Тез-тез айтшы, уақыт өтіп жатыр.
Айтсайынды. Зависит етпейді ғой. Айтсайынды. Мен сізге айтып отқаным, бұл жердегі жігіттерді түсірмеңіз. Негізі Альмира хан Бауыржан мырза, мен бұл жерде нақты кімге жолдағанымды айта кетсем, Тимурға. Себебі үмітке қатысушы болып келді ғой. Біз бәріміз қуанып отырмыз. Неге қуанбасқа? Арина қуанды дегенде түрі бит бұжырайып, назын білдіріп Аринаны жұлқылап отырды. Немнеге сен өзіңнің неуверенісіңді көрсетіп отырсың? Басыңды тік көтерді, отыра берсе болды ғой. Мадина, мен... И бағана қоса кеткім келіп тұр. Мен аяқтап болған жоқпын, тұра тұр. Аяқтап болсын. Арстан, арстанға қарамайды дейсің де, сен оған сенімдісің ба? Арина арстанға қарамайтынына? Иә, сенімдімін. Сенімдісің ба? Жарайды, онда сөйтіп сенімді болып отыра бер. Уақыт келеді, көреміз. Мадина, мен сіз сияқты басымды төбеге көтеріп Былай, модымды ақпанға қаратып, жігіттер, қыздар, рахмет. Неге салғыласып кеттік сонша? Тимур. Бағана ғана Макос жақтап отыр едің ғой? Е, енді Мадинадан кешірім сұрайым. Мадина үлкен көпті көрген ғой. Кешірім сұрайыншы. Мадина басын деп кешірім сұрайыншы. Жарайсың, Тимур, жақсы. Қорқат болды ғой Мадинадан. Иә, Димаш айтарыңыз бар ма? Сөйлен деп отырмын. А, иә, Айжан ханым. Рахмет. Айтайын дегенім, я мен осы жерде Тимурмен осы уақытқа дейін келіскен жоқпын, бірақ сөзін қазір қолдағым келіп отыр. Неге? Себебі Мадина жақсы, әдемі сөйлеген жігіттердің барлығы жақсы деген сөз емес. Біріншіден, біздің балалар неге ашуланшақ сөздерін мүмкін ұйқастыра алмайды? Себебі олар ақ көңіл, ашық, ішінде не бар екенін айтып жатыр. Қасымхан. Ақбота. Айбек. Ассалаумағалейкум, Димаш. Қалай жағдай? Ассалаум. А, сіз де танисыз ба? Иә, танимын. Не, барлықтарыңыз жиналып келесіздер ма? Бір жерден келісіп. Иә, қош келдің дегім өтір. Қош көрдік, бауырым. Димаш жобаның қатысушысы емес деп шығарып жүрсең. Ойна, ойнап айтам. Гүл бітсін. Рахмет. Бауырым, енді осы столда ұзағынан отыр дегім келеді. Енді керісінше тезірек жобаңды жарыңды тауып тез-тез үйленіп кет деген келді. Жаным, өзі кіп кішкентай, тілі де бал, өзінің тәтті. Кіп кішкентай? Қасымхан? А, Қасымхан кіп кішкентай ма? Иә. Бала тілі бал дейді ғой. Мен танымаймын Альмира ханым, бәрі таниды. Мен айтайын деп отырдым, Шерхан. Мен айтайыншы. О, тоба. Шерхан, сен қош келдің, бауырым. Қош келдік. Иә, Құдай қаласа барлығымызбен бірге осы жерде тойың жаса. Енді жаңа бір сөз айтып қалдың ғой талаптарымды. Ешқандай не деп айттың, мен соны толық түсінбедім де. Басқа табалдырық аттап баспаған, яғни мен тұрмысқа шықпаған дегенде мәдени түрде жеткізіп тұрған түрім ғой енді. Жоқ, басқаша тағы да бір нәрсе естіп қалдым да, сен типа нық жұп болатын кезде, сонда қалай бір сезімің болған кезде ғана жұп боласың ба, үйленуге барам деген көзқараспен қараған кезде ғана жұп боласың ба сонда? Енді қалай? Танысасың, сөйлесесің, танысу барысында барлығы белгілі бола бастайды. Сол кезде сезім ашылып атса, мен сіздерге айтайын, нерде байқап жүрмін ғой, енді үйленемін деген дайын жігіттер көп екен, иә? Көріп жүргеніміз бар сыртта, иә? Бірақ енді айтайын мен, егер де даже бірінші немесе екінші үміткерім келіп, ойымнан шығып, мен оның ойынан шығып жатсам, мен нерде көп отыруға жылайым жоқ. А, енді былай қойғым келген ғой, сен жаңа айттың ғой, мен көп арақатынас болмаған, менде мектеп кезде бала махаббат болды дедің. Мен тек қана үйленетін қызыммен ғана жұп болсам, мен солай түсініп отырмын да, сенікінші. Просто өмірде әртүрлі жағдай болады, бауырымыз. Например, шын жақсы көресің, сен оның көңілінен шықтың, ол сенің көңілінен шықты да. Бірақ түбі бірге болмай қалатын да жағдайлар болады. Сол үшін асыра сілтеп айтты. Ол өмір ғой, өмір ғой. Сол үшін айтып. Уақыт көрсетеді. Қош келдіңіз. Шерханға айтқым келеді, негізі Димаштың айтқаны дұрыс. Сен сияқты оң қызға сөз салып жүруге уақыты жоқ шығар. Мына Аринаның менде әлі бір нәрсесі бар ма? Димашқа айта сұрақ қоя салайыншы. Димаш, қош келдің тағы да. Димаш, ертең болашақта үйленіп жатса, Алматыда тұрасың ба, или ауылға барып тұрасың ба? Ол жақ әлі шешілген жоқ. Қатып қойған ештеңе жоқ. Иә. Димаш, рахмет. Мен айтайын, қатысушылар сұрақтарыңызға. Ләззат ханым, жақсы, енді сіз бағанадан бері. Димаш, сәлеметсіз бе? Қалайсыз? Қош келіпсіз. Қош көрдік. Жасым келмейді де, айтпесе күшті бала екен. Жарайды, енді сұраққа көшейік. Не болды? Әзілдегі болмай ма? Біз де адамбыз ғой. Ал не істейсіңдер ал? Махаббат ашылып кетсе бәрі де болады ғой. Димаш, басқа сұрақ қойын деген, мен әзілмен ғой, әзілдеп отырақ, негатив болып кетті негізінде. Бізде қарап отырсаңыз, енді қарап жүрген болсаңыз, арамызда үміткер күтпей осы жерде жұп болып ара қатынас жасап жатыр ғой. Сіз оған қарай қарайсыз, мысалы мына жақта біреу ұнап жатса,
Siz чисто үмүткер күтөсүз ба? Эле мына жакта көңүл чыгып атса, арамыздан бирөө менен жүрүп кететин оюң жок па деп аткан. Катышуучулар арасындагы махабат дейби. Мен ошол суроого негизи ойлондум, ошол суроо болуп калат ау деген. Мен силерден сырттан көрүп жүрүп коёюн да. Шынында да эрде менин болочок жарым ретинде элестететиндей эч ким жок деп ойлойм. Сол себептен үмүткер күтөм. Жаксы? Тагы да кош келдиңиз дейбиз, Димаш. Жайгасыңыз, биздин эсигимиз сизге, түрүмүз ашык. Рахмет. Бағдарламаны ары қарай жалғастырайық. Жалғастыру үшін